Бұл қате болуы мүмкін емес қой. 28-де не болды ал сұрақ? Естеріңде бар ма? Жоқ. Есімізде жоқ қой. Вот 28-ді белгілемей кеттік. Хотя бы бір жауап дұрыс болып, бір балл жүрміздер ғой, мүмкін емес қой, екі жауап бірдей қате болды. 28 белгілемей кетіпсіз, байқамағанбыз ғой. Жақсы, 38 балда өте төмен емес қой. Мына 28-ден жоқ дегенде бір балл жиып 39 болады еді. Мынаны белгілемей кеттік, это точно. Мен де байқамаған сияқтымын ғой. Или не болды, еске түсірейікші сұрақтарды, соңғы. Соңғы болған сұрақтарды еске түсірейікші. 30-ымыз жаңағы лимфа, ұлпа сүйектің қанға кейір қайтару болды ма? А, дұрыс сол, иә? То есть лимфаның қызметі болды. 29. 29. А, көз бағана соқырдақ болып еді ғой. Онда оның алдында бір көрмекші тәрізестері деген ба жауап берді ғой. Ламарқ ма? Жо-жоқ, ламарқ. Иә, ба? Ұлулар, көрмекшілер, сосын құттар деп белгіледі ғой. Ол ше, ол тура ана конференция аяқталғанға тура келіп қалды, оған қарамай ма? Білмеймін. Үшінші топ емес пе өзі ұлулар деген? Үшінші топ ол дұрыс, ұлулар, өрмекші тектестер, құрттар. Өзі сол үшеуі. Басқаша болу мүмкін емес. А, апай сосын не болып еді ғой? Бағанда мен қателесіп едім ғой, АТФ деп. А, ЭПТ ма? Ол неше сұрақ еді? Жоқ, ол қателескен жоқпыз. Ол жерде ЭПТ-дан басқа жауап жоқ. Ол жерде ЭПТ болмаса, колледж жиынтығы болу керек тұрған. Ответте колледж жиынтығы болмады. Жақсы балалар, еске түсіре алмадық. Дегенменен мына сұрақты 28-ді не болған есімізде жоқ, бірақ 0 жинауымыз мүмкін емес деп ойлаймын. Хотя бір жинауымыз керек. Жақсы, может берілмей кеттік. Байқаусызда ответін айттық, берілмей кеттік мүмкін. Жақсы, жаңа тағы бір нұсқа ашайық и әрі қарай не қыламыз. Жабам ба? Жауапымызда басқаша жалғастырмаймыз ба? Жақсы, жабайын. Қайтадан жүзейін терем ба? Иә. Мына жақта кірмей отырған адам жоқ па өзі? Әрі қарай. Әнді таңдайық. Бүгінгі химия. Бастаймыз. Бастаймыз. Жақтан оқу сауаттылығы ғой таңдайтынбыз. Осы жерден басталатын шығар иә, бірді басып тұрған қара. Шашақ тамырлы өсімдік. Өсімдіктердің қай класына тән шашақ тамыр жүйесі? Астық тұқымы. Астық ол тұқымдас қой. Қай класына тән? Екі класс бар ғой өсімдіктердің. Дара жарнақтыларға ма? Дара жарнақтылар тән және қошанақтылар класы екіншісі. Сонда дара жарнақтылар класы сол тұқым оның біз мектеп программасында 5 тұқымдасымен танысамыз. Сол 5 тұқымдастың барлығына шашақ тамыр жүйесі тән. Енді кейбіреулерінде түр өзгерген тамыр, тамыр сабақ болуы мүмкін, пиязшық болуы мүмкін, бірақ пиязшықтың ұшында міндетті түрде шашақ тамыр. Тамыр сабақ болса тоже қосалқы тамырлар ғана шығады. Сондықтан бәрінікі шашақ тамыр жүйесі. Жақсы, олай болатын болса мына жерде өсімдіктерді қараймыз. Таба қойыңыз. Тұр ғой. Қай өсімдікті көріп тұрмыз? Күнбағысты. А? Күнбағыс, күнбағыс қосжарнақты ғой балам. Дара жарнақтылардан қайсысын көріп тұрсыздар? Осылай қысам деп ойлап тұр ғой. Сарымсақ қой, пияз тұқымдасына жатады ғой. Дара жанақты өсімдік сарымсақ. Кейін дара жанақтылар қосжанақтылар кестесін ағай жібереді. Міндетті түрде тұқымдастарға қандай өкілдер жатады жаттаңыздар. Әйтпесе осылай бұл элементарный сұрақтарда былай қарасаңыз, бірақ өзінше ауыртпалығы бар ол. Әр тұқымдастың өкілін жаттау оңай емес, дегенмен амал жоқ жаттайсыздар. Жақсы. Әрі қарай. Аналықтың түп жағындағы жуандаған жері аналықтың аузы мойны и жатыны. Немесе оны басқаша? Кім деп атайды басқаша? Түйіні деп атайды, иә? Жақсы, ары қарай. Бас бөлігі жойылып кеткен ұлулар? Басы жоқ ұлулар? Айқұлақ.
Айқұлақ, қай класс? Қай класс? Қосшақтаулар. Қосшақтаулар. Жақсы. Біздейік, міне айқұлақ тұр, ол қосшақтаулар басын жетті. Ары қарай. Егістікпен бауда өсетін дақылдарға қауіпті зиян кес олу? Жалаңашшышты. Дұрыс, жалаңашшыш. Жалаңашшыш. Неге бұлай аталған бұл жәндік? Сыртында несі болмайды. Несі? Бақалшағы, е? Бақалшағы. Бақалшағы рудимент күйінде. Біз арқамызға рюкзагасын аламыз ғой, немесе арансы сол сияқты кішкентай ғана болады. Бақалшағы рудимент күйінде. Қалған денесі бұлқылдаған жұмсақ. Сондықтан жалаңашшыш деп атайды. Жақсы, ары қарай. Жасушаның ішінде үздіксіз қозғалыста болады? Цитоплазма. Цитоплазма. Жақсы. Ары қарай. Дәнекер ұлпасының сұйық түрі? Қан. Және? Лимфа. Лимфа. Лимфаның өзі көбіне қанды береді. Лимфада дәнекер ұлпасына сұйық түріне жататын ұлпаңыздар. Тыныс алу мүшесінің ауруы? Тұмау жатады, тұмау. Тұмау жатады. Тұмау. Тұмау дейді. Бронхит, демікпе, көкпе ауруы. Организмге тән ішкі және сыртқы белгілердің жиынтығы? Фенотип. Фенотип. Ал гендердің жиынтығы десе? Генотип. Генотип болады. Фенотипіміз. Мен белгілемей, басып жүрмейін балалар. Жаңағыдай 0 балл жинап тұрмай, қайдайсыздар. Мен кейде асық істеп белгілемей қалуы мүмкін. Гастроладан кейінгі саты? Нирула. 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 Ол қандай саты? Нирула сатысында не болады? Жеке жүйесі. Жеке жүйесі дамиды. Яғни жалпы мүшелердің дамып бастау сатысы. Оны ғылыми тілде тағы басқа қандай саты деп айтады? Нирула немесе мүшелердің дамуы дегенді ғылыми тілде органогенез деп атаймыз. Орган мүшелер генезис пайда болу деген мағынаны береді. Жақсы. Нирула сатысы. Әрі қарай. Түрдің тіршілік үшін күресте жеңіп шығып алға басуы? Прогресс. Биологиялық прогресс. Жақсы. Әрі қарай. Температура 5 градуста егіледі. Жоңышқа, асқабақ, жүгері, темекі, мақта. Асқабақ па? Жоңышқа, жоңышқа. Қалған келмей, қалған орташа температура и жылы сүйгіштер екен. Жыланың ұлы орналасқан? Үстіңгі тістерінде ма? Ұлы тістерінде орналасқан. Тілінің ұшы деген, тілдің ұшы нені, қандай қызмет атқарады олады? Тілі бетіп-бетіп шығып-шығып жүреді ғой, қандай қызмет атқарады? Дипапсизу ма? Дипапсизу қызметін атқарады. А, бала күнімізде ойлайтын сол тіл сумаңдағанға тілмен шағады деп. Тіл шағады. А, сөйтсек, улы тістерменен тістеп алады екен ғой. А, улы тістеріне ол уы қайықтан кеп құйылып тұр? Слеки бездері, слеки бездері оларда уды өндіреді сонда. Біздегі аспортта әрі олар астың қорғауына да қатысады. Сондықтан түрі өзгерген слеки бездері у бөледі таны ол тістің ортасы оларды тесік ана. Стержінің ортасы сияқты, ішінде сұйықтық бар ма бізде, ручкада стержінің сол сияқты, ортасында тесік өзекпен келеді, тісімен тесіп алады тағына, тесілген жерден, сұрасу қанға қарай, немесе денеге қарай, у төгіледі. Жақсы, ары қарай. Көзге жарық сәулесін өткізеді. Ақ қабықтың алдыңғы жағы, көзбен ауамен жанасатын жағы қалай аталады? Қасан қабық па? Қасан қабық деп аталады, иә. Прозрачный жаңағы. Қабық бұл қасан қабық. Ол жарықты еркін өткізеді жаңа. Мөлдір түссіз болғандықтан, әрі жұқа болғандықтан. Ультракүлгін сәуленің шамадан тыс мөлшеріне туындайтын ауру түрі? Тері рагбуры. Иә, тері рагы болып кетеді, иә. Тері зардап шегеді. 51 амин қышқылынан тұратын инсулин ағуыз генінің нуклеотидтер саны. Бұл нәруз биосинтезімен байланысты ұғымен. 51 амин қышқыл болса, бір амин қышқылын өзіне кодировать етіп алу үшін, тойыз рибосома бетінде алып қалу үшін ақпараттық РНП-ның неше нуклеотиді қатысы? Бір амин қышқылына неше нуклеотид сәйкес келеді? Неше генетикалық кодеде, кодонда неше нуклеотид болады? Біреуін айтып қалдым? 200.
бір амин қышқылына сәйкес келеді. 23 нуклеотид сәйкес келеді. Бір амин қышқылын рибосома бетінде алып қалу үшін ақпараттық РНК 3 нуклеотид оны генетикалық код деп атайды, немесе кодон деп атайды, немесе триплет деп атайды, немесе 3 өрім деп атайды қазақшасының жансылығы. Ондай болса 51-ді 3-ке көбейтеміз, қанша? 153. 153. Бірақ сізден сұрап тұр. Ақпараттық РНК-дағы нуклеотид деп тұрған жоқ, гендегі дейді. Онда болса ақпараттық РНК, ол нәріздің атқаратын қызметі туралы информацияны оның ДНК-дан әкелді. А ДНК-да неше тізбек? 2. 2 тізбек. 153-ді 2 көбейтеміз. 153-ді 306. Онда 153-306 деген ответ іздейміз. Міне, е жауабында тұр. Түсінікті болды ма? Түсіндіңіз ма бұл мағлұматты? Яғни әрбір амин қышқылына ақпараттық РНК-ның 3 нуклеотид сәйкес. Егер неде сұрақ былай болса, 51 амин қышқылынан тұратын инсулин ағуызын синтездеуге қатысатын ақпараттық РНК-дағы нуклеотидтер саны десе, тек 153 болады. А мына жерде геннің саны, гендегі нуклеотидтерде ген десе, ол ДНК-ның бөлігі. А ДНК қос тізбектен тұрады. Адениннің гетиминге, гуанинге, цитозин деген сияқты. Ондай болса 153 бір тізбегі, 153 екінші тізбегі. Сонда 306 болады жалпы. Жақсы, түсінікті болды деп ойлаймын. Ары қарай кеттік. Белгіледің ба өзі? Ғарышта бірнеше рет болған балдыр айтылған. Хлорелла. Шал балдырдан хлорелла. Жақсы. Хлорелланы пайдаланып, қазіргі таңда не өндіріледі? Жапондықтар не өндіріп жатыр? Нәруіз. Нәруіз. Нені өндіру көзделуде? Нәруіз өндіріп жатыр. Ал тағы қандай органикалық затты өндіру көзделуде? Майды, соны ұмытпаңыздар. Нәруіз өндіріп жатыр, а майды өндіру көзделуде екен. Бұл жанып жатыр. Ол сүйтіп сұралып қалса, онда біліп жүріңіздер. Жақсы, ары қарай. Қосмекенділерде алғаш пайда болған есту сүйекшесі? Үзеңгі. Үзеңгі. Ол қай құлақта орналасқан? Ортаңғы ма? Ортаңғы. Өзі неше құлақ бар болады? Құлақтың неше бөлігі бар? Екі ақ бөлігі. Екі бөлігі. Балықтарда ішкі құлақ пайда болған. Қосмекенділер құрыққа шығуына байланысты ортаңғы құлақ. Сыртқы құлақ мынау, мынандай құлақ қалқан только сүтқоректілер мен жануарлардан адамда ғана болады. А қалғанның бәрінде ішкі мен ортаңғы ғана болады. Құстарға дейін солай ғой, білесіздер. Жақсы. Үзеңгі сүйегі пайда болыпты. Өзі неше сүйек ол жерде ортаңғы құлақта? Үшеу. Үзеңгі. Балғашық, төс, үзеңгі. Төстігі, осы үшеу. Соның ішінен ең бірінші пайда болған эволюция кезінде үзеңгі екен. Жақсы, ары қарай. Энергетикалық алмасудың балама аттары. Энергетикалық алмасу, зат алмасудың қай сатысын айтамыз энергетикалық алмасу деп. Тағы бір оқушы шығып кетті ғой. Өзі айналдырған 10 оқушы едік. Содан 8, 7 қалдық. Мені қосқанда 8 болдыңыз. Энергетикалық алмасу, зат алмасудың екі сатысы бар ғой. Зат алмасудың екі сатысы. Анаболизм, катаболизм. Анаболизм, катаболизм. Соның қайсысы энергетикалық алмасу? Катаболизм ба? Катаболизм. Катаболизм процесі кезінде органикалық заттар мономерлерге ыдырайды. Сөйтеді де энергия бөлінбей ма? 1 грамм көмірсу ыдырағанда, 1 грамм нәруіз ыдырағанда дегендегі энергия ғой. Сонда энергетикалық алмасу дейді. Енді катаболизм қандай реакция деп тұрмын? Органикалық заттар не істейді деді мономерлерге? Ыдырау. Ыдырайды. Ыдырау реакциясы. Немесе оны тағы ғылыми тілде не деп атаймыз? Диссимиляция ма? Диссимиляция деп атаймыз. Сонда қараңыз. Энергетикалық алмасу, немесе ыдырау реакциясы, немесе катаболизм, немесе диссимиляция. Бір процестің төрт атауы. Алдағы уақытта Алла қаласа танысамыз. Жаңа айттым ғой, уже танысып бастаймыз сәл. Сәл қалды. Энергетикалық алмасу, онда диссимиляция және катаболизм деп іздейміз. Диссимиляция және катаболизм. Жақсы, ары қарай. 2 моль АТФ-тен бөлінетін энергия мөлшері? 80. 1 моль АТФ-тен 40. 2 моль болса, 80 киложоуль болады, жақсы. Қараймыз, мен тоже 80. Қаяққа кетті стрелкамыз. Қызанақ жемісінің домалаңғы мен тегершік тәрізді пішіні доминантты белгі. Осы еткен біріккенде жаңа алмық пішінді жеміс пайда болады. Бағана бір группадан біреуін сұрап едіңдер. Бұл алелді емес гендердің әрекеттесуі. Сонда былай деп сұрап тұрды. Мысалға, қызанақ деген помидор ғой. Өткенде астаналық бір бала сұрап еді, мен оған жеке түсіндіріп беремін, есеп шығады деп едім, өтірікші болдым. Шындау керек, уақыт болмады.
ол бала қазір қатысып отырса қуанатын енді именно қатысып отырған шығар деп ойлаймын. Қызанақтың помидор домалақ болса, оны үлкен А әрпі доминант деген бақылап тұр деп есептеңіз. Енді тегершік тәріз деген диск тәрізді. Ана помидорлар болады, жаппақтау келген. Ну, асқабақ сияқты пішіні. Бұл тегершік тәрізді пішіні. Осы екеуін будандастырған кезде ортасынан алмұрт тәрізді, лимонка дейміз ғой, соның лимонный сары цветі де болады, қызыл да болады. Мен сондай помидор шыққанда, бір сөзбен айтқанда, сонда ол домалақ пішін үлкен А доминантты гені бақылап тұрса, анықтап тұрса, ал тегершік тәрізді пішін үлкен Б гені. А гені Б генімен аллельді емес. Енді осы екеуі екі ген, аллельді емес екі ген доминантты. Бірігіп А Б болған кезде жаңа бір белгіні жарыққа шығарып тұр. Яғни доминант, аллельді емес доминантты әр түрлі гендер бірігіп жаңа бір белгіні жарыққа шығарса, бұл гендердің, аллельді емес гендердің өзара әрекеттесуінің төрт түрі бар, соның қай түріне жатады деп сұрап тұр. Не істеп тұр? А ген мен Б гені не істеп тұр? Бірігіп жаңа үйлесім түзіп тұр. Комплекс түзіп тұр, иә? Ондай болса комплементарлық деп аталады. Комплекс деген сөзден шығып тұр, немесе жиынтық деген сөзден. Түсінікті ме? Комплементарлы деп те беру мүмкін, комплементарлық деп те беру мүмкін. Алла қаласа жетіп жатсақ, осындай есепте шығарып көреміз. Әрі қарай. Ерте көктемде шығып гүлдейді. Көз алдыңызда тұр. Қай өсімдік? Өгей шөп, иә? Күрделі гүлдер тұқымдасына жатады өгей шөп. Жақсы, әрі қарай. Бір немесе бірнеше дұрыс жауап бар, тапсырма дейді. Уже 21-ге келіп қойдық па? Соған. Тропиктік ормандарда өсетін ағаштарда болатын қосалқы тамырлар? Тіреу. Тіреу тамырлар. Қандай өсімдіктер кетеді? Екі ақ өсімдігі бар ғой. Үнді фикусы. Үнді фикусы, екіншісі. Ба-ба-ба. Банян ағашы, солай ма? Жақсы, әрі қарай кеттік. Абайық жауап тіреу тамыр. Мембранадан түзілген өзектер қалташта қоймалар жүйесі болып табылатын органоид. Жаңа ғана кездесті. Эндоплазмалық тор. Эндоплазмалық тор. Қазір байқайық, бұл 23-ші сұрақ па? Егер бұл қате болса, онда байқайық деген ой. 28 неде 0 болып қалған білмейтіміз ғой. Нуклеин қышқылдарын құрамында болатын моносахаридтер. ДНК-да қайсысы, РНК-да қайсысы? Рибоза. Дезоксирибоза. Дұрыс. Дезоксирибоза. Рибоза ДНК-ныкі. Рибоза РНК-ныкі. Солай емес пе? Жақсы. Иә. Әрі қарай. Бүйрек аурулары. Мына жерде бар ма? Нефрит, уремия. Иә, уремия. Әрі қарай. Нефрит тұр, бүйректің қалыпты ауруы. Әрі қарай. И энурез тұр, иә? Энурез. Балалардың, жас балалардың зәрінің тоқтамауы, иә? Энурез. Бұдан басқа уролитиаз, өрлеме инфекция, тағы ауру бар еді. Уремия, нефрит, энурез, цистит бар, иә? Жалпы алты ауру тұғын, соның үшеуі беріпті. Жақсы. Келесі, өсімдіктерді зақымдайтын зиянкестер. Неде бар ма? Алма. Өрмеккене. Өрмеккене тұр. Бір. Тағы. Осы төртеуінің ішінде тағы қайсысы тұр? Қазір көріп тұрған төртеуде тағы біреу бар ма? Жоқ, бершкене бар. Бершкене. Және алма кенесі. Алма кенесі. Осы үшеуі жақсы ары қарай. Жаңа суды қабылдайтын рецепторлар көбірек орналасқан. Бағана бір группадан теріде. Қазір теріде. Сосын саусақтың ұшында, иә? Кесесеңіз саусақтың ұшымен. Алақанда солай ма? Алақанды мен де ұстаймыз ғой. Және теріде шығар. Болды, шығып кетті. Басқасында көре салайын деп тұрмын. Ары қарай жылжыдық. Жануарлар дүниесін қан айналым және тыныс алу мүшелерінің курсына қарай жіктеген ғалымдар, немесе ғалым. Қан айналымы мен тыныс алуына қарай жіктеді. Кім? Алғаш жіктеген ұсынған? Ламарк. Ламарк.
Ламарк болу керек, линия емес шығар. Ламарк. Линия меді. Ламарк сияқты. Менімше ламарк. Жоқ сарғар егеттік. Лейкоциттер түзіледі. Көк бауыр. Осы төрте өншінен бар ма? Айша безде. Дұрыс, Айша безде. Бір, тағы бір атет. Сүйек кемінде. Және, қазір көреміз. Көк бауырда. Қай жерде? Көк бауыр. Көк бауыр жоқ берді. Тағы тұр ғой. Лимфа түйіндерінде болар. Солай ма? Лимфа түйіндерде лейкоциттердің лимфоциттер деген түрі жасалады. Сондықтан бұл жатады. Жақсы арғар егетті. Кеңірдек дейді. Сипаттамасы сұрап тұрған. Қандай? Түтік пішінді солай ма? Түтік пішінді. Қандай мүше? Кемішекті. Кемішекті мүше. Арғарай көрек тағы да. Борқылда көмекейдің жалғасы деп беріпті. Қайсы жатады? Көмекейдің жалғасы солай ма? Көмекей мұнау ең бір жорнасқан сосын кеңірдек кетеді. Осынтын көмекейдің жалғасы түтік тәрізді 18-20 сақиналы шемішекті мақтауы саналы. Жақсы. Келесі. Сулы ертіндідегі металмен химия кет қалды ғой деме. Жақсы. Осымен, наверное, мен тоқтататын шығарымын деп тұрмын. 8:30 болатыр екен. 7-ден сәл өте бастап еді. Кеш болатыр балалар. Мен енді үйімдегі кісілер қазір жұмыстан келеді. Азық түліктерім берім керек дегенде ғой. Ертерек отыруға жаңаға болып қалды. Мен сыртта болып қалдым. Мен атта бастайын деп ойлаймын. Адам ойлаған еш уақытта болмайды ғой. Моментально солай болып қалды. Ерге 8 деген цифра қоямын. Тестілеуді аяқтаймыз. Көрек. Жабу емес, көреміз. Биология. Тағы да 28 нөл болып тұр. Неге? Сонда бағана кім айтып еді? Аты еді деп. Ол қай сұрақ еді? Апай, ол 23 ол дұрыс. 28 не болды? Ал енді әр қайсын 28-ден или 28 деген қабылданбай тұрмай екен. Мүмкін емес қой, жаңа да 28 нөл болды. Ал есімізге түсірек 28 енді. Апай, бағана ламарк емес пе, қате? Бұл деймені, линей болу мүмкін, е? Менде сол спорный болу. Линей болу мүмкін, балалар. Бұл сол эволюционистер өлтіріп бітеді өзі. Ғалымдардың еңбегі деген шынымен шатыстырып. Именно эволюцияңқы өте қиын. Мен үшін де қиындық тудырады шындығы керек. Мен миымда линей деп тұрды, бірақ сендер ламарк дегеннен кейін менде ойланып қалдым да, может, ламарк деп деп. Ламарк неге қарай жүйелеп еді естеріңде ма? Ламарк неге қарады? Сыртқы белгілерінің ұқсастығына қарады ма? Жерде қан айналымен тыныс алуға деді ғой. Вообще-то Карл Линейді сыртқы белгілерінің ұқсастығына қараған. Ламарк, наверное, тіршілік әрекеттеріне байланысты жүйеледі. Және ол градацияға байланысты, яғни біртіндеп көтерілу, яғни организмнің күрделенуіне, араморфоз белгілеріне қарады. Бірақ оны ұбытыда ойлай сұрамайды. Жақсы, мына жерде ұмытпасам сол линейді жаңыстырдық. Жақсы, 38 жидік, 2 рет 28-ден ұтылдық. Онда бірінші тесте 28 не болды екен сұрақ қалып қалды. Жақсы балалар, бүгін бар жоғы қатысыппыз. Бағана бір 10 бала болған едіңдер. 10 бала, 9 бала сондай болып қалды. Енді запис жасалды. Жаңа ана нұсқаның соңғы жағын жасамаппын ғой, ұмытыппын ғой. Мен солай ұмытшақпын бала. Мына екінші тест толығымен жасалды. Бағана марафон 2-ден оқушылардан кішкене қысқа ғана 2-ақ нұсқа талдап жатырмыз каждый раз деген түсіп қалды да, бірақ біз каждый нұсқада әр сұраққа мүмкін болса тереңірек тоқталып кетуге жан жақты қарастырып жатырмыз ғой. Егер автоматически сұрақ мынау жауап мынау деп кете берсек, қазір уже кем дегенде 4 нұсқа талдайтын еді. Байқасаңыздар. Кем дегенде 4 нұсқа талдайтын еді. Олай болатын болса, бұйыртса уақыт болып жатса отырамыз, бірақ ұбытыда кездеседі ау деген жерлерді жаңа егжей-тегжей талдаймыз. Сол кезде миыңызда бірдеме қалады. То есть есіңізге бірдеме сақталып қала береді деген ой менікі. Жақсы, амандықта болыңыздар. Конференцияны аяқтаймын.
марафондар жақсылап оқып, еске сақтай беріңіздер. Сау болыңыздар.